Е, ауылдарыңа барып істейсіңдер. Е, Ерлан. Е, нәләсі тойды бұзбақшы ма, қойсайшы болды. Е, ауылға барып істейсің істейтініңді. Е, қойсаңдаршы. Еңке Ералы көкпарға қара. 10 мың теңге. 3 қой барып аласыздар. 10 мың теңге 3 қойды келіп аласыздар. Е, болды, Есім қой ұят болады, Есім. Е, не бір сенен де үлкен азаматтар көкпар шапқан Есім болды, қой енді, тілла. Кел, шағыш, тілла шағыш, қол алсындаршы. Қол алса бер, кел, Есім. Е, Есім. Е, көкпар шаппай қой, Есім. Е, Жарқын, екеуін қолына алыстыр, Жақа.